Қабырғазыны қайыстырған тағы да бір қаралық хабар келіп жетті қарымды қаламгер ардагер журналист ерсайын көшекұлы дүниеден озды ол 1939 жылдың 28 тамызында индер ауданының гребенщик селосында дүниеге келген алматы жоғары партия мектебін бітірген соң еңбек жолын аудандық баспаханада әріп терушіден бастап кейін коммунизм туы газетінде әдеби қызметкер 1985 1998- жылдар аралығында дендер газеті редакциясында бөлім меңгерушісі жауапты хатшы редактордың ғорын басары және бас редактор болып қызмет етті осылайша мол тәжірибе жинақтаған қаламгер қаламынан туған мәдениет пен руханият тақырыбындағы құнды дүниелер өз оқырмандарын тапты табанды еңбегімен қарымды шығармашылық қызмет үшін 1971 жылы қазақстан журналистер одағының дипломанты 1999 жылы қаратаев атындағы сыйлықтың лауреаты 2009 жылы қазақстанның құрметті журналисі индер ауданының құрметті азаматы атанса астана қазақстан республикасы тәуелсіздігіне 10 жыл мерекелік медальдарымен марапатталды ғибратты ғұмыр есі баспасөздегі тұтастай бір буынның ұлық ұстазы саналатын осы ретте атырау телеарнасы жымы марқұмның отбасы туған туыстарына қайғыра көңіл айтады